Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің тақырыбымыз олигофренопедагогикада жасанды интеллект арқылы визуалды мазмұнды әзірлеу. Визуалды және инклюзия. Қазіргі білім беру әрбір оқушыға, әсіресе ерекше білім беру қажеттілігі бар балаларға жеке көзқарас барған сайын маңызды болып келеді. Визуалды контент олигофренопедагогикада ақпаратты қабылдаудағы қиындықтарды жеңуге, танымдық функцияларды дамытуға және әлеуметтік бейімдеуді жақсартуға көмектесетін негізгі рөл болып атқарады. Олигофренопедагогикадағы заманауи әдістер мен қажеттіліктер. Оқытуды жеңілдетіру, ақыл-ой бұзылысы бар балалармен жұмыс істеуге негізгі аспект әр баланың бірегей ерекшеліктерін ескеруді талап етеді. Танымдық дағдыларды дамыту, арнайы әзірленген әдістемелер арқылы іздеген, есте сақтау, ойлау және түсінуді жақсартуға баса назар аударады. Әлеуметтік бейімделу, қоршаған ортамен өзара әрекеттесу дағдыларын меңгеруге және қоғамға интеграциялануға көмектеседі. Олигофренопедагогикадағы мәселелер мен қиындықтар. Жетістіктерге қарамастан, олигофренопедагогикада елеулі қиындықтар бар. Дәстүрлі әдістер жиі қатысу мен бейімделудің жеткілікті деңгейі қамтамасыз етпейді. Ал жоғары сапалы жекелендірілген визуалды контент жасау айтарлықтай уақыт пен ресурстарды қажет етеді. Визуалды контентті қолдану артықшылықтары. Түсінікті жақсарту. Визуалды материалдар күрделі ақпаратты игеруді жеңілдетіп, оны қолжетімді етеді. Жадты дамыту. Кескіндер мен таңбалар материалды жақсы есте сақтау және қайта жаңғыртуға ықпал етеді. Назарды арттыру. Жарқын және интерактивті контент балалардың қызығушылығын сақтап, алаңдаушылықты азайтады. Коммуникацияны ынталандыру. Визуалды нұсқаулар сөйлеу мен әлеуметтік өзара әрекеттесу дамытуға көмектеседі. Жасанды интеллект бейімделген контент жасау құралы ретінде. Жасанды интеллект психикалық бұзылыстары бар балалардың жеке қажеттіліктері мен оқыту стильдеріне динамикалық түрде бейімделетін жекелендірілген визуалды контент жасауға бірегей мүмкіндік береді. Бұл статистикалық материалдан интерактивті және тартымды оқыту орталарын көшуге мүмкіндік береді. Жасанды интеллект құралдарын әзірлеу кезеңдері. Қажеттіліктер талдау және деректер жинау. Психикалық даму бұзылған балалардың қабылдау ерекшеліктерін зерттеу, сәтті визуалды стратегиялар туралы деректерді жинау. Жасанды интеллект алгоритмдерін әзірлеу. Визуалды контентті суреттер, бейнелер, интерактивті элементтер генерациялауға, бейімдеуге және жекелендіруге қабілетті модельдер жасайды. Пайдаланушы интерфейсін жасау. Педагогтар мен мамандарға материалды оңай жасауға және теңшеуге мүмкіндік беретін интуитивті платформаны әзірлеу. Тестілеу және валидация. Әзірленген құралдарды білім беру мекемелерінде пилоттық енгізу және олардың нақты жағдайлардағы тиімділігін бағалау. Интерактивті жақсарту. Пайдаланушылардың кері байланысы мен оқу нәтижелерін талдау негізінде жүйелерді үнемі жетілдіру және оңтайландыру. Визуалды контенттегі жасанды интеллект қолдану мысалдары. Жасанды интеллект баланың даму деңгейін, оның қалаулары және ағымдағы білім беру мақсаттарын ескере отырып, сюжеттік желілерді оқытуға арналған жекелендірілген карточкаларды, интерактивті ойындарды және симуляциялық автоматты түрде жасай алады. Интерактивті ойындар баланың танымдық қабілеттеріне бейімделген ойындар. Визуалды кестелер, түсіністік іс-қимылдар тізбегін автоматтандыру. Жекелендірілген әңгімелер, яғни балаға жақын және түсінікті кейіпкерлердің сюжеттері. Қорытындылай келе, ақыл ойында бұзылысы бар балалар оқытуға арналған визуалды контент жасауда жасанды интеллект қолдану тиімді және инклюзивті оқыту үшін жаңа мүмкіндіктер ашады. Бұл тек академиялық нәтижелерді жақсартып қана қоймай, ерекше қажеттілігі бар балалардың толыққанды әлеуетіне де ықпал етеді. Зерттеулер. Жасанды интеллектпен бейімделген оқыту саласында зерттеулер жалғастыру. Әзірлеу. Инклюзивті жасанды интеллект құралдарын әзірлеуге инвестиция салу. Оқыту педагогтарды жаңа технологияларды қолдануға үйрету. Төртінші, ынтымақтастық. Мамандар мен әзірлеушілер арасында ынтымақтастықты нығайту. Инклюзивті білім берудің болашағы. Жалпы олигофренопедагогикада жасанды интеллектті қолдану бұл жай ғана технологиялық прогресс емес, бұл әрбір баланың өзіне ерекшеліктеріне қарамастан әлеуетін іске асыруға және қоғамда өз орнын табуға мүмкіндік құруға жасалған қадам болып табылады. Назарларыңызға рахмет.